Ақтөбеде екі баласымен далада қалған әке үш күннен бері көшеде түнеп жүр. Жетегіндегі екі баланы аналар тастап кетті дейді азамат. Қазір ақтөбеліктер бұл жандарға қолдарынан келгендерінше көмектесіп жатыр. Бүгін уақытша тұратын баспанада тауып берген. Ақтөбеде екі баласын жетектеген алыптай азамат өзін тек ерланмын деп таныстырды. Камераға 500-ін көрсеткісі келмеген тұрғын үш күннен бері балаларымен қала көшелерін кезіп далада түнеп жүрген. Жетегіндегі баланың үлкені 5 жаста болса, кішісі небәрі 3 жаста екен. Өзі Қандағаш қаласының тумасы екенін айтты. Екі баласымен далада қалған азаматтың қалада не ағайыны, не танысы жоқ көрінеді. Отбасылық жанжалдан соң ашынған жарым жанұямызды тастап кетті дейді. Үш күннен бері анасы қалған екі бүлдіршін қаннен қаперсіз ойнап жүр. Анамыз алысқа кетті, қазір келеді деп қояды. Қазір көпшіліктің көмегімен Ерлан уақытша мына үйге келіпті. Аса ашылып сөйлей қоймаған ол үш күннен бері хабарсыз кеткен келіншегін бүгін ғана тауыпты. Ал Ерланның уақытша баспанасына полиция қызметкерлері де келген. Олар жағдайдың анық қанығы шешіліп жатқан және егер шешесін таппаса, екі баланы уақытша бейімдеу орталығына алып кететіндерін айтты. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбеден.